Сәлем, достар! Қайық мама канал қош келдіңіздер. Достар, біз жақта осындай күшті болып қар жауып тұр. Ая. Мінекей, София серуенге шықты. Мана, мен амам өсіп қалған қайығымда. Мен Мен туған күнімде. Молодец. Қойғанда өскенде. Daha өскенде. Иә, достар, қараңыздаршы, бізде погода күшті болып тұр. Мына қарды қараңыздар, енді айта алмаймын. Кән. Уа! О, София. Софияны қазір мен шомылдырамын. Қар жауады Софияға. Давай, София, қарап тұр. Бір, екі, үш. О! А, Софияға. О! Қар жауып жатыр. Қашып кетті София. Біз күшті далаға шығып қармен ойнап жүрміз, мінекей, күшті жауыпты қар. Погода сіздерде қалай болып тұр, достар? Қар жауды ма? Кеше негізі қар жау, а, жаңбыр жауған, сосын түнде қар жауып, осында аппақ болып тұр ғой. Мә, қандай күшті, керемет. Иә, София? Да. Кән, не ойнап жатсың сен? Ағза болып тұрды. Кән. Ой, шашылып кетті. Қайтадан істе. М. София шарик істеп жатыр ғой. О! Қолың жаурап қалмады ма, доча? О, кән, кәні, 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 кән. Уа, опа! Мына бала Софияның істеген шаригін бұзып тастады. Бір Қайта ұрып дұрыстап. Кән. София қайтадан істеді. Көрсетші, София. Ей, бұзық бала, бұзық бала. Не істеп жатсың? Кән? Астайм тағы. Ал енді София мына жақта жүзімдердің қарларын алып, аузына салып, помада істеп жүр ғой. Кеттік, София, тауықтарыңа барып қайтайық. Жүгір. Кеттік. Баба. Қар жауғанда суықта жаурап қалмап па тауықтар? Көреміз ба? Кеттік, давайте. Қанша тауығың бар, София? Төрт. Төртеу ма? Қазір бірге барып санаймыз, достар, Софияның тауықтарын. Ту, күшті болып тұр ғой қар жауып. Әдемі. Таза ауа. Иә, София? Ая. Давай. Уа, Софияның тауықтары тамақ жеп жатыр ғой. Жүр, жүр, жүр. Кән, санашы, көрейік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, бір, екі, О, 20 ма сондай тауығың бар сияқты ғой, иә? Төрт, Қанша екен? 24. 24 па? Тауықтар тамақ жеп жатыр ғой. 24. Мына жақта да бар ма? Төрт, бір, О, 30 ба, 40 сияқты ғой. 45, алты, алты. Болды, 40 дана, иә, кеттік. Итан. Енді. Кеттік, тағы нең бар бізге көрсететін? Иттан бар. Жүр, итін көрсетші. Итім. Декатын итім бар. М, Яны бармын. Ана. Бір. Ойбай, ойбай, мына итті қараңдар, достар. Жеп қояйын деп тұр ғой бізді. Жоқ, жемейді. Жемей ма, София? Жоқ. Точно? Анақта черный бар. Черный бар ана жақта. Көрсетесің ба? Жемей. Ана. Жеп қоймай ма бізді, Жоқ. черный? Ол үлкен сияқты ғой, ол күшігің. Ит па, күшік па? Мынау күшік па? Бағана көрсеткенің күшік па, ит па? Күшік па? Ол ката кеткен. А, Жақын бармаңыз. Өткіздің. Жақын бармайық па? Мына Мына жақта, достар, қараңыздар, сіздерге көрініп тұр ма? Софияның черныйсы бар. Ойбай, ойбай, бізге қарап тұр ғой, София. Ей! Тістемей ма? Тістемейді. Точно? Тістеме. Аям ben elimde. Тістеме дейді мама мен інім, тістеме дейді. София, өзің қарайсың ғой, иә? Ана сенен қорқып қашып кетті. Қара, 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 үйіне кіре ма? Тығылып қарап тұр ғой, тығылып. Көзін ай, көзін ай. Asa katamını öz. Қой, қой, қаратпа. Isısında şimdi uyuk. Қармен шомылдырайын деп тұрсың ғой сен оны көр. Ya. Жатты, жатты, жатып алды. Ананың тісін қараңдар, ойбай, достар, тісін қараңдар. Korkma ayı. Қорықпайық па? София, сен барсың ғой, иә, біздің қасымызда, иә? Өзің қарайсың ғой. Bunu kavuştu. Қармен атасың ба? А, болды, саған сенеміз ғой. Kavuştu bitki. Не көріп тұрсың? Atamı öyle. Черный ма? Hı. Қарасай, үлкен иті бар екен Софияның, черный дейді. Қара. Akşam öldük. Қара, бізге қарап отыр ғой. Aa. Қайдан алдыңдар, София, бұны? Қайдан әкелдің черныйды? Oldu ya görüşme. Ха! Не істеп жатсың, София? Не істеп жатсың сен, ей қыз? Болды ма, ойнап болдың ба? Кеттік па? Үйге барамыз ба енді? Үйге кірейік та. Қойшы, мен жаурап қалдым. Күн суық екен. Ту, барайықшы, үйге кірейікші. Қарасай, мына інің де жаурап қалды. София, ал енді қайтайық, иә? Черныйды көрдік, кішкентай күшігіңді көрдік. Мына жақта қар қалың. Кеттік енді, үйге барайық. Ойбай, мен жаурап қалдым. Болды, бізге жолды көрсетсең, бірге қайтайық, болды. Бай, достар, аяғым барлығы қар болып кетті. Жүр, жүре ғой, қызым. Үйге барайық енді. Суықта көп жүрмей қояйық. Үйге кірейік, иә, София? Кеттік, мына жақтан жүрсей. Ай. Бірақ күшті қыдырдық, иә, қарды. Мына бала да өзі жүріп бара жатыр ғой, қарды басқанына шок болып. София, тұра тұр. Бізді күтсей. Тұра тұрсай, бірге барамыз ғой. Не болды саған? София кетіп қалды. Жаурап кеттім деп. Мына баланы қараңдар. Жай жүреді. Болды, София, ұстай берме. Қолың жаурап қалады. Суықта. Достар, мынаны қараңыздар. Күшті болып тұр ғой. Су тамған ғой. Осындай болып қатып қалып. Әдемі мұз болып. Жүр, кеттік, үйге кіреміз ба? Кеттік. Міне, Софияның қолында жалтырап тұр ғой. Келдік үйге. Давай, тоқылдат. Ойбай, түсіп кетті. Давай. Ашпай жатыр ма? Давай, София, тоқылдат, бол тезірек. Достар, ашпай жатыр. Бағана Софияның папасы ұйықтап қалған еді, біз далаға шығып кеткенде. София, тоқылдат тезірек, мен жаурап кеттім. Болш, болш. Мына бала да жаурап қалды. Давай, давай, тоқылдат, бол. Ашпай жатыр ма? Не көріп тұрсың? Давай, тез тез тоқылдатсай. Папаң ұйықтап қалды ма? Не болды? Телефон көріп жатыр ма? Жоқ, ей, ол бағана ұйықтап жатқан еді ғой. Біз шығып бара жатқан. Ұйықтап қалған ғой, иә. Давай, қаш. Мынаны ұста сен. Мен тоқылдатайын. Ойбай, мына бала өзі тоқылдатып жатыр. Аш, тез, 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 тез. Аш. Екеуің жаурап қалатын болдыңдар ғой енді. Акбар, айтшы, тоқылдатшы. Аш де. Жаурап қалып кеттік па енді көшеде? Жаурадың ба? Су тамып тұр мына жақтан, мына жақта қар жауып тұр. Дала суық, мына екеуі қалып кетті, достар, көшеде. София. Тоқылдат енді, бірдеңе істесе енді, істесе бірдеңе. Бүйтеді. Қауынап, Қайтам. Ана, Қар ойнайсың ба? Қауынап. Үйге. Есік жабық қой. Мама ашып Жаурайсың. Ашады. Сөйтіп үйге. Қалай ашамыз, кілт алған жоқпыз ғой. Папаң ұйықтап жатыр. Қайтадан тоқылдатшы. Далада қалып кеттік па? Дада. Дада.